Құрметті кәсіпкерлер, 2024-2025 жылдары 85 мың айлық ең төменгі айлық болып табылады. Сол бойынша қазір жұмысшыңызға төлейміз. Ол үшін Каспиге кіресіз, платежи деген бөлімге кіресіз, все таңдайсыз, штрафы налоги кіресіз. Ішінен платежи для ИП таңдаймыз. Бағанағы бірінші көрсеткендей, егер өзіңізге төлейтін болсаңыз, одним взносом төлесеңіз болатын, үйіңізді жазасыз, өзіңіздің және период жазып, зарплатаны көрсетсеңіз, онда бір немен төлей саласыз. Мына жерде ОПВ дейді, обязательный пенсионный взнос, айт таңдайсыз, жұмыс берушінің үйін таңдайсыз, және работниктің үйін таңдап, зарплатаны көрсетесіз. Яғни 85 мың теңгенікі 8500 теңге болады, ОПВ дейді оны. ОПВР деген ол обязательный пенсионный взнос работодателя. Ол жерге тип платеж таңдайсыз, яғни бірінші таңдайсыз, КНП 089, егер пеня болса, пеня таңдайсыз. Период оплаты, жұмыс берушінің үйіні және жұмысшының үйіні. Ол 1275 теңге болады. Одан кейінгі социальный отчисление деп тұрады. СО дейді оны. Соны таңдайсыз кіріп, КНП 012, период оплаты таңдайсыз. Жұмыс берушінің үйіні және жұмысшыңыздың үйін жазасыз. Және де социальный отчисление суммасы 1975 теңге болады. Солай төлейсіз. Одан кейінгісі отчисление, взносы и обязательное социальное медстрахование дейді, ОВС деп тұрады. Егер қарасаңыз, осыған кіресіз, бірінші өзгертпей тұрады, біріншісінде КНП 121. Период оплаты таңдайсыз, айыңызды кірсеңіз көргіледі. Және жұмыс берушінің, яғни ИП иесінің, және де астына жұмысқа кірген адамның үйін жазасыз. Суммасын 2550 теңге деп жазасыз. Яғни бұл 85 мың айлық көрсеткен кезде. Және де взносы бар, взносы обязательный социальный медицинское страхование деген болады, взнос деген. Ол жерге тоже солай период оплаты, үйіңіздің, бағанағы работниктің өзің жазасыз. Екеуін үйін жазасыз. Ол жерде 1700 теңге болады. Осылай бәрін төлеп шығамыз. Взносы егер ИП өзіне төлейтін болса, онда для ИП деп тұрады, яғни ИП иесі өзіне төлейді осылай. Мына жерде уақытын таңдайсыз, периодын үйін жазсаңыз, өзі алады. Бұл 5950 теңге, бұл ИП-ның өзіне төлейтін ақшасы. Енді налог бойынша төлейміз. Оған единый платеж деген бар, оны бағанағы бір немен төлесеңіз болады. Енді налоги бойынша қазір түсіндіріп өтем. Егер работнигіңізға КНП 101-201 таңдайсыз. Алматинский район, ИП-ның атауы және де үйін жазасыз. Бізде 231 теңге налог болады. ИПН налог для работника с доходов облагаемых источника дейді.